Айқын Сақаба ұлы, Айқын ағамызды танисыздар ғой сіздер бәрілеріңіз. Сол кісінің несін бағанаған жолдаған ұқсайды ол кісіге. Сол кісінің жолдаған несін оқып қойып берейік сіздерге. Экран тексесіндегі барлық туыс туғандар мен жанашыр жақындар, Серік Зейнелұлының барлық жанкүйерлері, өздеріңізге бүгінгі керім кештен жалынды сәлем. Баркөл ауданынан Айқын Сақаба ұлы. Барлықтарыңызға мәлім, осыдан бірнеше айдың алдында Іле аймағы Қорғас ауданының азаматы Серік Зейнелұлы деген азаматымыз өзіне таудай талап қойып, отаншылдықты, ұлттардың ұлы ынтымағын қорғауды, Жұңғы Коммунистік партиясының әбзел саясатын жырлауды, Шинжаңдағы арыл халқының жұдырықтай жұмылған ұлы достығын әйгілеуді басты мақсат етіп, өткенді ұмытпай, борышты еске беріп сақтап, аспа-төк сырапшылдық пен жеменқорлыққа түбірінен қарсы тұрып, халық бұқарасы үшін қызмет етіп, етене бірлік пен ұлы достықты нығайтып, қарапайымдылық пен қажырлылықты кейінгі ұрпақтар санасына ұялатып, бүгінгі бақытты заманның қадіріне жетудей, жұңғы арманын орындау жолында өзін арнап, Шинжаңдағы әрұлт халқының үмітін өзіне қанат қылып, сонау 5000 шақырым шалғайда жатқан Шанхай дейтін нән қалаға аузына бір түйір тамақ салмай, тек суған ашып, таяу жол жүріп, жетемін деген елімізді қойып, адамзат тарихында ешбір адам істеп көрмеген, ойлап көрмеген, тіпті ойлауға да батылы бармайтын бір барса келместей алыс сапарға Тарбағатайдың Шиху қаласынан нар тәуекел деп аттанған еді. Өзімен бірге ашына айналып, тоғына толғанып, бірге жол жүріп бара жатқан Серғазы, Ерік қатарлы туған бауырлары және Меруерт, Берік қатарлы жан достары да Серіктің осы бір ұлы арманын орындау жолындағы құлшыныстарына өздерін арнап, барлық мүмкіндіктерді жаратып отырғандығы. Олардың бауырмалдығы мен олардың қайсарлығы кімді болса да өздеріне тәнті етпей қоймаған еді. Енді міне сол аяулы асыл ардақты батыр қайсар азаматымыз Серік бастаған сапар үйірмесі Шанхайға небары 13 шақырым ғана жол қалды дегенде естігенде адам өзіне өзі сенбейді екен. О тауба, Шинжаңның Чиху қаласынан бастау алған бұл қосын ұшқан құстың қанаты талатын Шинжаңның ол жеті мен бұл жетіне қалай өтті. Құстың аптабы құмының аптабы табаныңды қарайтын алып қансудың құмедиян құланғағынан қалай өтті. Шәнси өлкесі, Қынан өлкесі, Әнқұй өлкесі, осы атынан ат үркөйтін айтылмыс өлкелердің бәрі-бәрі артта қалғаны ма? Әркіндік зәредей қорек көрмеген есіл азаматымыз Серік, жаның темірден жаралса да үзбес едің ғой, сенде зады қандай құдіретті күш бар? Міне бұл сұрақтардың бәрі-бәрінің жауабын әмәли әрекетімен шешіп берген аяулы асыл Серігіміз енді міне Шанхайға әудем ғана жер қалды. Бірнеше күннің алдында Секеңмен сөйлескенімізде өзінің мөлшерімен 9 айдың басына жетпей Шанхайға жететіндігін, ол арада ұзаса бір апта демалып, ол арадағы дос жарандарымен қауышып, сағыныштың сарығын басқан соң ауылына машинамен қайтатындығын, төте туған ауылына тартпай, қайта өзінің басып өткен жолдарындағы алыс сапарына рухани жақыннан жәрдем берген, демеуші болған, аяулы Ағеділ жандарға амандаса, өзінің басқан жолынан қара нордай халқына есеп бере отырып, аман сәлем жасай отырып, қайтатындығын естіген едік. Барлықтарыңызға мәлім, Серік осы сапарында Гиннес рекордын былай қойып, дүние рекордын жаңалап берді. Әлем тарихында, жер шары тарихында, дүние тарихында бұрын соңды болмаған рекордты бұзды. Тарихта өзінің Серік деген атын алтын әріппен ойып жазды. Серіктің атағын еліміз емес, әлем таныды. Әне осындай марапат алдында өзі безеткен қыз төркінін тармас деп, Шанхайдан ұшақпен ұша салып, ауылына кетсе, Серік
білмей отырған жоқ. Қайта сол жапары сапарында жан жолдас болған, демеуші болған, шабыт сыйлаған Ақсайдағы, Құмылдағы, Баркөлдегі, Моридағы, Санжыдағы, Өмжідегі, Чонжыдағы, Алтайдағы, Тарбағатайдағы, Қарамайдыдағы, Бұраторадағы, тағы басқа жерлердегі жанашыр жақындары мен жан күйерлеріне аман сәлем жасаймын дегені серіктің адамдығы мен азаматтығының атағын тіпті де аспандатып жіберді. Ендігі тілегіміз серіктің аман есен оралуы, туған жерімен қауышуы. Мен осы байланыспен серіктің осы реткі алыс сапар барысындағы жол кешірмесі мен қайта оралу барысындағы көңіл бөлетін істері туралы және экран бетіндегі көрермендер мен тыңдармандар туралы екі ойымды ортаға сала кетейін. Бірінші, серік шығудан аттанып Шанхайға жеткенше жол бойы ешқандай кедергілер мен тосқындықтарға ұшырамады. Әуелі көптеген жерлерде мейлі Шинжаңда болсын, мейлі ішкі өлкеде болсын, әрқайсы орындардағы қоғам қауіпсіздік мекемесінің қатынас сақшы тарауларындағы командирлар мен жауынгерлер серікке жол ашып беру, амандығына кепілдік ету, қатынас қауіпсіздігін өз міндеттерін алудай үлкен тиімділіктер жасап берді. Сол үшін біз әркез аяулы қамқорымыз болған Джунго Коммунистік партиясына рахмет айтуымыз керек. Әрқайсы орындардағы, әр дәрежелі қатынас сақшы тарауындағы жолдастарға рахмет айтуымыз керек. Джунгодағы 26 ұлттың бірігіп жандай болған татулығын, әсіресе аз ұлттар саясатымыздың тіпті де кемелдене түскендігін, серіктей аз ұлт бауырластың осы бір сапарын қолдағандығынан әбден көріп алуға болады. Сол үшін серіктің қайтар жолындағы туысқандарға аман сәлем жасап аттану барысын сөзсіз әрқайсы орындардағы партия өкімет орындарының басшылығы мен бақылауын қабылдап отыру керек. Партия ұйымының рұқсатынсыз әрқандай үлкендік ішілі басқосуларды апаруымызға мүлде болмайтындығын ескеру керек. Серіктің қайтар жолындағы әртүрлі марапаттарының салауатын оған жайған дастарханның болдығымен емес, қайта рухани жақта қалдыратын әсерімен өлшеуіміз керек деп есептеймін. Екінші, серіктің осы рет сапары барысында көптеген адамдар арысымыздың сапарына ақ жол тілеп, ақ тілегін толассыз жаудырып жатса, ал кейбір ішінара адамдар арасында аз тола ұнамсыз кеңестер де болғанын жасырмауымыз керек. Айталық, кейбіреулер серік соншама арыс сапарға қайтып нәр татпай жете алады. Ол нағыз жынды екен. Әлім білмеген әрек деген сол десе, тағы біреулер оған бәйек болып алдынан шығып қоса жорғалаудың қажеті қанша. Ол бір өзінің әлін өз білмейтін әулеке екен. Жоламаңдар, пәлесі қалады, былай барып қаңғып аштан өлгіл жүрген біреу шығар деп ой жотамен кесім жасап серіктің жігеріне су сепкендей болды. Ал енді кейбір ұңқат текшелерінде әр күнгі таратылымда кейбір пысықтар серіктің және қасындағылардың жеке басымдық істеріне дейін соғылып кіріп, әуелі сондай бір батыр қызымыз, қайсар қарындасымыз мербетті де сан саққа жүгіртіп, оның басқан тұрғанынан татып сөз етті. Тіпті кейбір жылпостар серік қайтып кетіпті, серік қалып түсіпті, серік ұрдалып тамақ ішіп алыпты, серіктің Шанхайда оқып жатқан баласы мектептен айдалып,